Қайырлы кеш, құмбатты көрермендер, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз құдайы қонақ деп аталады. Егер айтарларыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Сыралғы тікелей эфирде біз бастаймыз. Олай болса, студияның бүгінгі құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Дарынды балаларға арналған үш тілде оқытатын Арнаулы лицей директорының көп тілділік жөніндегі орынбасары Айша Абдрахманқызы және ұстаз Меруерт Ерболатқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырымызды жаңа жоғарыда айтып өттім. Құдайы қонақ деп аталады, иә? Айтыңыздаршы, енді қазақ десе бірден қонақжай деген ұғым бірге жүреді, иә? Егіз ұғымдай жүреді. Енді жалпы қазақты неге қонақжай деп атаған? Осыдан бастасақ. Қонақжай деген енді қазақ халқы өте бауырмал, қамқоршыл, кішіпейіл, кез келген адамды үйіне қонақ етіп, ол өздерінің бір дәстүріне айналды десе де болады. Енді арнайы шақырылады, немесе құдай қонақ деп те айтып жатамыз, иә? Енді менің бір өзімнің кішкентай кезімде 5-6 қойымбекем үйге бір танымайтын кісілер келіп қалды. Содан анам шошып, әкем жолаушылап жұмыс бабымен кеткен болатын. Содан есік тақылдады, біз құдай қонақ, біз қорықпаңыздар дегенде анам ух деп көңілі басылып, сонда құдай қонақ деген не екен деп өзім ойладыңыз? Ойладым сол кезде. Сол кезде өзімнің қатты есімде қалып қапты. Анаңыздан одан кейін сұрамадыңыз ба, құдай қонақ деген не өзі? Сұрадым, осылай шақырылмаған қонақ деп анам түсіндірді. Сөйтсем ол жаңағы әкем тұрмысқа шығып кетті да, соны жаңағы ол кісілерде айтуға, хабарлауға келген кісілер екен. Сол кезде деп өзім осындай дәстүріміз бар екендігіне бір таңғалған жайым болған. Енді Меруерт ханым, айтыңызшы, жалпы құдайы қонақ деген кім? Негізі қазақ халқы баяғы заманнан бері, яғни ата дәстүріміз бойынша құдайы қонақ, қонақтың өзін, яғни құдайы қонақ, арнайы келген қонақ, қыдырма қонақ деп бөлген. Бірақ енді құдайы қонақ дегенде біз былай ойлаймыз да, енді біздің ойымызша қазіргі заманғы жастардың ойымен айтсам, мысалы біз құдайы қонаққа дайынбыз ба күтуге? Ал бұрынғы заманда құдайы қонақ келген кезде қуанатын, есіктерін жауқара ашып, әрбір келген қонаққа қабақ шытпай, таныса да келетін, құдайы қонаққа өте риза, жылы лебізбен қарсы алатын ғой. Сондықтан да біз құдай қонақты қазіргі заманда құдай қонақ десе біз алатынымыз шошимыз. Иә, шынымен де үркейміз, бірақ құдай қонақ ол арнайы өзінің жаман ойымен емес, қонақ, яғни оны өзінің қонақ кәдесімен келген шығар. Арнайы бір ойымен, арнайы бір өзінің нақты бір айтады ғой, бір мәселесімен келген шығар. Құдай қонақ деп оны арнайы мәселесімен келсе де, оны жылы лебізбен қарсы алғанымыз ол бізге абзал. Иә, енді Меруерт дұрыс айтып отырсыз ғой, қазіргі кезде жаңағы күте аламыз ба деп отырмыз ғой. Мысалы қазір құдайы қонақпын деп кез келген адам үйге жаңағы есіктің алдына тақылдатса, біз кіргізе алмаймыз, иә? Солай ғой. Енді қазіргі таңда мынау карантинде оған себеп болып тұрған сияқты, әркім өзінің отбасын, бала шағасын сол қауіптен қорғағысы келіп тұрады. Неліктен келді екен, тіпті құдай қонақ емес, тіпті бір арнайы қонақтарда келе жатырмыз деп хабар берсе де ауырып қалмап па екен деген сияқты, дені сау ма екен, аман есен ба екен деген сияқты қорқыныштар енді іште тұруы мүмкін. Расымен де мына карантин басталғалы бері арнайы ауырмаған, иә, тестін тапсырған қонақтарды енді шақырып жатқан сияқты қазіргі кезде. Енді осы бір жылдың алдындағы өмірді алайықшы, ол кездің өзінде тіпті біз құдайы қонақты қабылдауға дайын болмаған сияқтымыз осы карантиннен бөлек. Әрине, қазіргі карантин мына індетке байланысты біз бәріміз тышқан сияқты үйде отырмыз, бәріміз қорқамыз бір ауруды іліп алып кетпейік деп. Бірақ осыдан бір жыл бұрынғы қонақтарды айтатын болсақ, бізде былай
қазір әркім қалтасына қарай жүгіретін заман болды ғой қазір. Ашығын айтқанда, яғни қалта қонақ деп біз қазір бөлсек те болады. Демек, құдайы қонақ дегенді қалта қонақ деп ауыстырса. Ол қазіргі заманда біз талғампазбыз. Біз жастар болған, жастардан бөлек қазір өзі заман солай болды ғой, талғампаздыққа көштік. Яғни бізге жақсысын жасырмай, яғни асырып алып келсе, бізге ол өте андай қадірлі қонақ болады. Ал бізге өзінің жүктемелерін артып, бізге проблема қылдырып келген қонақ бізге енді бір өзіміздің бір ішіміз сыймай жатқан дүниені олар келіп одан ары асырып жүреді ғой. Сондықтан да қазіргі өзінде қонақтың өзі екіге бөлініп кеткен сияқты. Рахмет, Меруерт. Сөзімізге сұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Қазақ халқы ертеден қонақ жайлығымен ерекшеленген. Қонақ үйге құт әкеледі деп ырымдаған. Әсіресе құдай қонаққа өзгеше ілтипат көрсеткен. Ол шаңыраққа өзімен бірге берекесін ала келеді деп сенген. Сөзге келместен дастарханға барын салып, қабағын шытпастан құшақ жая қарсы алған. Жолаушының келуінде де әдептілік бар. Мейман болып түсетін үйге атпен шығып келмеген. Мұндай жүріс жаман хабардың белгісі. Сондықтан жолаушы ауыл шетіне келіп, атынан түсіп, сырттан үн қатқан. Үйдегім бар, құдайы қонақпын деп, дауыс бергеннен кейін үй иесі құрметті мейманын төрге шығарып, риза қылуға тырысқан. Мұның мәні қонақты құдай жіберді, онымен бірге құт келеді. Қырықтың бірі қыдыр деген ұғымға саяды. Қазақ түсінігінде қонақ күту оған деген сыйластықтың айқын көрінісі. Ардақтағайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғының бүгінгі тақырыбы құдайы қонақ деп аталады. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872282 екенін естеріңізге саламыз. Енді қалта қонақ деп қалдыңыз ғой, Меруерт ханым. Жалпы бұрынғы кезде я дана халқымыз үйге келген қонақты жақтырмау немесе қуып шығу сияқты жағдайлар мүлде кездеспеген екен. Ал қазіргі кезде жаңағы танымайтын біреу құдайы қонақпын, бір күн сіздердің үйлеріңізге түнейін десе, жаңа бірден қуып шығады, я ол дегеніміз жалпы қаншалықты дұрыс? Әлде қазіргі заман сондай ма, адам сондай ма, кім өзгерді деп ойлайсыздар? Енді заман ағымына қарай адамдар да кейде өзгеріп жатады ғой. Енді дәл солай менің үйіме ешкім келіп көрмепті. Жалпы құдай қонақпын деп. Құдай қонақпын деп қазіргі таңда ешкім келіп көрмепті. Бірақ та енді қалта қонақ ретінде өзім бағаламаймын. Жалпы қонақтар келген уақытта Меруерт ханыммен демек келіспейсіз. Келіспеймін. Себебі келген кезде барынша шын пейіліммен, мейіріммен қарсы алуға тырысам. Кім келсе де. Қандай болсын, кім келсе де. Ал енді құдайы қонақ келсе, сіздің жаңағыдай көзқарасыңыз қандай болар еді? Енді ол құдайы қонақ болғанда арнай бір мәселемен де келуі мүмкін. Жолаушылар бол басқа жаққа кетіп бара жатып, баратын үйі жоқ болып, сондай халде де душар болып қалуы мүмкін. Немесе бір іздеп келген адамы сол ауылда тұрмай қалып, осылай жөнін айтса, неге ол адамға жақсылық жасамасқа, өзіміздің балаларымызға неге сол дәстүрді қайтадан жаңғыртпасқа? Егер ата-ана ондай болмаса, бала қайдан біледі? Сол дәстүрді жаңғыртқанға деп қалдыңыз, иә? Қазіргі заманға ол бір кесірін тигізеді деп ойламайсыз ба? Мысалы, қазіргі кезде алаяқтар деген жетерлік, иә? Мысалы, кез келген танымайтын жаңағы адамды үйге кіргізіп, мен осылай адасып келдім. Енді әртүрлі жағдайлар айтуы мүмкін ғой. Біреу шынымен де адасып келуі мүмкін, біреу соның жаңағыдай кейпіне киіп, алаяқ болып шығуы мүмкін. Енді барынша сақ болып отырсаңыз, әрине, ол жағын бәрін үйге келген адамды бақылау үстінде болады ғой. Негізі қаншалықты шын пейілмен оны күтіп жатсақ та, оның көзқарасына, шын пейілдігіне тіпті енді сіздер үйіңізге жиі келе ме қонақтар? Келеді, иә. Үнемі? Жиі келеді. Иә, қонақ келсе құт келеді деп айтып жатады. Құт келеді деген сөзді өзім қатты қонақтарды жоқ әлде бір біз бір отбасымызбен отырай алмай қалдық ғой деген сияқты болады. Енді біз үлкен үй болғандықтан менің қазір тұрып жатқан үйім, сондықтан біз неге үлкен үй
қонақтар келет. Жолдасым бір үйдің кенжесі. Кенжесі, жалғыз ұлы. Үйде апамыз бар. Сондықтан үлкен кісі отыр деп, үлкен кісісі бар үй қазына деп атайды. Ол кісіге сәлемдесуге де келу мүмкін. Қал жағдайын керісінше сол кісінің арқасында, апамның арқасында біздің үйге құт береке кіреді, қазына кіреді деп өзім солай жорамалдаймын. Меруерт ханым, сіз қалай ойлайсыз? Осы дәстүріміз қайта жаңғырса, құдайы қонақ дегенді барлығымыз жаңағыдай жаңағы танымайтын адам болсын, кіргізіп, жаңағы ас дәмімізді беріп, иә, тіпті бір күнге түнетіп, жаңағыдай жағдай жасасақ. Негізі туысқан арасында түнетуге болады ғой, бірақ бөлек, яғни танымайтын адам келіп есігін қақса, сен оған қалай, мен оған қарсымын, танымайтын адамға мен есігімді аша алмаймын. Туысқандар болса, алыстан келген туысқандар, жолаушы қонақ дейді ғой, жолаушы қонақтарға есігім ашық әрдайым. Бірақ қабақ шытып, өзім назымды көрсетіп тұрсам, онда менде не мәдениеттілік қалады. Менде де қарсы алуға, жақсы қарсы алуға тұрсам, күлкімен. Яғни қазақтар бұрыннан бері қонақ келген кезде бірінші қонаққа есікті ашып беріп, артынан өзі үйдің иесі өзі жабатын. Шығатын кезде қонақтың өзіне есікті ашып, есікті үйдің иесі жабатын. Яғни сол кезде құт келіп, үйге құт алып қалады деп ырымдаған ғой. Сондықтан да мен туысқандар арасында, достарым арасында ол міндетті түрде, ал таныс емес қонағыма менің есігім. Ал өзіңіз сол құдай қонақтың орнында болсаңыз, қайтер едіңіз? Ешкім есік ашпай қойса? Жоқ, ондай неге жетіп көрмептік енді, бірақ егер мүмкіндік ондай болып жатса, қазір қонақ үйлер бар емес пе? Жоқ, көрдіңіздер ме? Иә, заманның дамыған кезі. Ешкім жаңағыдай құдайы қонақ дегенге кездеспейді көбінесе. Енді қалай ойлайсыздар, жаңағыдай расымен қонақ келсе құт келе ме? Біздің намыс қазіргілер, иә, енді бұрынғы кезде расымен сенген шығар, ал қазіргі кезде бұған сенбейтін сияқты. Айтыңыздаршы, қонақпен құт келе ме расымен де? Енді құт деген сөз, ол адам үйіңізге келіп сіз күтсеңіз, сізге риза болады, рахметін айтады дейді, Алланың нұры жаусын дейді. Сол сөздің естудің өзі үлкен ғанибет деп ойлаймын. Шынында да ол отбасына бір адамның ғана жаңағындай рахметін естіген адамға құт қонады деп ойлаймын өзім. Демек, құдайы қонақтың өзінде мысалдай жаңаға қуып жібермей, оны жаңаға қабылдауымыз керек шығар. Мүлдем қысылып тұрған адамда болуы мүмкін ғой, мысалы қараңғы түнде келіп қалуы мүмкін, мысалы енді адамға жақсылық жасауды аямауымыз қажет сияқты. Сізде ондай жағдай болған жоқ? Болған жоқ. Бір лес сол кішкентай кезімде болған, ал қазіргі таңда енді ондай кездеспеді. Меруерт ханым, сіз қалай ойлайсыз? Менге енді, маған енді таныс емес адам. Неге енді құт келеді деп айтып тұрмыз қонақпен бірге? Демек, құдайы қонақпен де жаңағы құт кіретінін біліп тұрмыз. Оны қалай айтсаңыз қате береміз. Мен былай айтайыншы, құдайы қонақ дегенде қонақтың өзіне, мысалы туысқандық, мысалы айттым жаңа, мүмкін ол құда-құдағия. Құда-құдағия мен терезесі тең болып бірге, енді құда-құдағия келген қонақ, мысалы, жаман оймен келмейтін шығар. Яғни бұл жерде үйге келген қонақтың пейілі, ықыласы, назары дейді ғой, құт сода ғана деп ойлайым, ал негізінде ол құдай қонақ болғаннан кейін, ол арнайы шақыртылған қонақ болса да, енді арнайы шақыртқаннан бөлек, енді бертен келе шақырылмай, мысалы қазір біз шақыртып шақырамыз қонақты. А кезінде олар... Қазір шақырылмаған жерге ешкім бармайды. Қазақты жақсы сөз ұрын, шақырған жерге барма, шақырмаған... Арнай қонақтар, арнай қонақтар ғана шақырамыз. Сол қазір көп қалыптасып кеткен да бізде, арнай қонақтар. Енді қараңыздаршы, құдайы қонақ деп бұрынғы кезде жаңағы көшпелі қазақ мәдениетінде осындай дүниелер көп кездескен. Енді қазіргі кезде қалалық жерді алатын болсақ, жаңағыдай жарықты тексеремін, ондайларда көп кездеседі, әрине. Газды тексеремін деп жаңағы үйлерін тонап, тіптарындарды өлтіріп кеткенде жағдайлар болған, орын алған. Мүмкін содан кейін кішкене адамдарда бір үрей пайда болған шығар, қалай ойлайсыздар?
Олай да болу мүмкін. Ал қазір Құдай қонақ деген жаңғыртсақ, сонда қалай болар екен? Қазір бізге Құдай қонақ деген сөздің өзі бізге ұмыт болып баратқан сияқты. Оны кейбір адамдар білмеуі мүмкін. Кейбір адамдар білмейді де, шыны мен де білмейді, бірақ бізге ұмыт болып бара жатыр Құдай қонақ. Біз қазір қонақты қабағымызбен қарсы алатын заманға жеттік қой. Енді негізі Құдай қонақ деп өзінің атында тұрғандай, Құдай деген Алланың жіберген адам сипетті ғой, сен осы адамды қарсы ала аласың ба? Деген сияқты, сынағы сияқты да болу мүмкін. Енді Айша ханым, қазір Құдайдан келген адам деп қабылдалар, қабылдай алар ма екен? Жалпы сөздің төркініне көңіл бөлсек деймін да, солай да ұғым қалыптастыруға болады. Әрине, қазіргі кезде алаяқтар да көп. Жаңа Меруерт ханым айтып кетті ғой, қазір біз дамыған заман, қонақ үйге бара салушы едім, өзіңіз елестетіп көріңізші деп едім. Ал қонақ үй жоқ болса ше, мысалы. Сіз не істер едіңіз? Мен барушы едім қонақ үй, қонақ, Құдай қонақ ретінде түсіндіріп, түсінетін адам болады деп ойлаймын. Өйткені өзім түсінуге дайынмын. Және жалпы бұндай Құдай қонақтар келіп кездеспесе де, жалпы енді жаңғырту деген өзіміздің балаларымызды сол сөздермен таныстырсақ, олар білсе, сондай Құдай қонақтың бар екенін, арнайы қонақтар қандай екендігін, Құдай қонақтың қандай екенін білдіртіп өсіру. Жаңғырту деген менің ойымда солай. Енді жалпы айтыңыздаршы, жалпы Құдайы қонақ деп жатырмыз, иә. Енді бұрынғы кезде кімдерді жаңағы қонақты үйге кіргізбеген, сондай қонақтың да түрлері болған екен, иә. Сонда сол жайлы хабарларыңыз бар ма? Кімдерді дегенде? Иә, жалпы қандай қонақты үйге кіргізбеген? Енді бір ренжіткен сондай адамдар шығар. Мен ойлаймын, енді бұрынғы заманды білмеймін, қазір мысалы бұзақылық жасаған адамдарды кіргізе алмаймыз ғой біз. Бұзақылық жасаған адамдарды. Яғни бір қатты бір дөрекілікке барған, бірақ қазақтарда мен ондайды ойламаймын. Қатты естімеппіз. Негізі бұндай дәстүр жаңағыдай бар екен. Қандай қонақты үйге кіргізбеген деген кезде жаңағыдай балалар жоқ қонақты үйге кіргізбеген екен негізінде қазақ. Соның жаңағыдай несі, мысалы аура деп жатамыз ғой, сондай несі, иә, энергиясы басым болғандықтан, иә, көре алмай қалған. Жалпы бұл дұрыс па екен, қалай ойлайсыздар? Қазіргі кезде де ырым тыйымға сенетін адамдар көп, иә, мысалы. Енді баласы жоқ екен деп оны кіргізбеу, мен ол дұрыс деп ойламаймын. Неліктен ол баласы жоқ екен деп, сонда егер ол бала тумаса, сонда оған ел қарғысы деген адам ба? Мен олай ойламаймын. Мүмкін ол сол үйден жаңағы. Ішкі түйсік, адамның ішкі түйсігі соған жетсе, бірақ менің түйсігім ондай нәрсені қаламайды. Қабылдай алмайды. Қабылдай алмайды. Өйткені әр адамның өзінің, мысалы менің жақын туысым делік, баласы жоқ делік. Мен неге кіргізбеймін? Мен оның пейілін біліп тұрсам, мен неге кіргізбеймін? Адамның пейілі, ниеті дүзі болса, оған да сондай адам жолығады. Мүмкін балалы базар деп сол үйден бір өзі жаңағы ырымдап келетін шығар. Сол бір құт қонсын деген секілді. Болмаса ана балалы үйдің баласын бағып, мүмкін балалы болар деген үмітпен келетін шығар. Енді бірақ бұрынғы кезде жаңағыдай осындай қонақтарды үйге кіргізбеген екен, расымен де. Одан кейін кеңінен таралған әдет ғұрыптардың бірі қалау деп аталады екен. Осы ғұрып жөнінде естулеріңіз бар ма? Қалау дейсіз ба? Бұл ертеде қазақ үйіне келген затты қаладым деп ала беретін болған деген, иә? Осы жайында Меруерт ханым айтып берсеңіз. Мен естігенмін, бірақ мен өмірде ондай бір тәжірибемде болмапты ондай. Қазіргі таңда мүлде ондай жоқ, иә? Ондай жоқ. Бірақ енді бір болады ғой, мысалы, көп балалы аналардың, мысалы, кішкентай балалардың ана несін жүргегін алады. Ырымдап. Бұл балаға қатысты, иә? Балаға қатысты. Қонаққа келген кезде мен жұғысты болсын деп, ана тойбастардан алады ғой, ондай. Баласын елендіріп жатса, затын жатса деген секілді ғой, иә? Сондай затты айтпаса, қалау деген сол болмаса, енді
жұғатын зат болу керек қой, яғни өзіне ырымдап тиімдап алып отыратын. Өзіне тиімді және бір пайдасы тиетін зат алып. Бірақ бұрынғы кезде мүлде басқаша болған екен, е? Сол үйдің жаңағыдай иесінің аты мен мылтығынан басқа дүниелердің барлығына жаңағы ұнаса, сол заттарды ала берген екен негізінде. Сонда бұл жерде қонақтың қадыры қаншалықты жаңағыдай маңыздылығын көріп отырмыз ғой, е, бұл жерде. Аса қатты құрмет деген ғой. Иә, енді айтыңыздаршы, қазіргі кезде жаңағыдай қонақты біз дәл сол жаңағы сондай маңызды деңгейінде жаңа қарсы алып жүрміз бе? Жаңа мен айтқанымдай, біз қазір төмен дәрежедеміз. Бұған біздің қазір әл-ауқатымызды жетісіп жүрген жоқ, сондықтан да қазір айтып отырмын, жаңа қалта қонақ дегенге келіп тірелген соң соған келіп тұр ғой. Сіз келісесіз бе, Шахан? Жоқ, енді оған келіспеймін мен. Кезінде жаңа қала туралы айтып кеткен болар ма? Пышақты да ұрлаған ғой. Сол кезде қонақтың негізі пышақ берілмеген. Оны ұрлап алатын. Сол үшін ұрлап кеткен ғой, енді берілмейтін болғаннан. Пышақ тасып өтеді деген сияқты. Иә, сөздеріңіз аузыңызда. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Құдай қонақ турасындағы тақырып болып жатыр екен. Қандай қонақты үйге кіргізді деген осында айтып жатсыздар. Негізі бұрынғы заманда енді байланысымыз әттең үзіліп кетті. Маңызды бір оймен бөлісейін деген сияқты көрерменіміз. Көрермен, мүмкіндік болса, бізге қайта хабарласыңыз. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Құдайы қонақ деп аталады, хабарласыңыздар. Жалғастыра берсеңіздер болады, жаңа пышақ туралы айтып жаттыңыздар, иә? Соны мен айтып отырмын да. Енді пышақты кезінде ұрлап алған. Қонақтың өзі ұрлап алған. Ол арнайы барып ұрлап алмайды, қонақтың өзі. Мысалы, қазіргі заманда біз гүлді бермейміз. Гүлді сабағынан барып, өзіміз тығып ұрлап алып кетеміз. Ол ырым ғой. Әйтпесе сұрап алса, ол өспей қалады деп жатты. Жаңа пышақты да сол ғой. Егер де ол сұрап алатын болса, олардың арасында кикілжің тууы мүмкін. Соны болдырмас үшін ақырын білдіртпей алып кеткен. Сол қалауда, сол айтылған негізі, сол мәселе көтерілген. Жаңа қалау деп айтып отырған. Қонақ айтпай келген қонақ, айтпай сол затты алып кету, қалау деген сол. Қалауын алып кету ма? Ал енді қазіргі кезде сондай қонақ келіп бір дүние жоғалып жатса, біз оны ұрлықшы деп, ұрлықшы деп айтуымыз мүмкін. Демек, біз ырым тыйымды, салт дәстүрді жаңағыдай ұмытып бара жатырмыз деген сөз бе? Иә, жоғалтып бара жатырмыз қазір. Негізінде көп ырымдар мен тыйымдар бізге қазіргі заманда керек дүние, себебі әр заттың, әрбір айтылған, жасалған дүниенің бір астарында осы біздің ырым тыйымдарымыз. Біз ырым тыйым арқылы ұлттық құндылығымызды дәріптей аламыз да. Рахмет, Меруерт ханым. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Мен мына Құдай қонақты қазір жастар емес, оны алаяқтарды жібереді ғой, Құдай қонақты тонап кетеді, ұрлап кетеді. Ал енді ана қалау деген, ол қалау ғана бұрын болатын, тарту деген, тарту қонақ. Бір баласына бір жерде бірдеңе әкеліп қайтып өзі бірдеңе сұрайды, мысалға мен нәрсе өзіне керек, соны тарту деп айтады, тарту қонақ. Баласына жерде болсын, не болсын, бұрындарда не үйесін керек нәрсе сұрап алатын. А пышақты бермейді ана сыйлы, пышақты одап алады, өзі тағып енді қыққа. Рахмет хабарласқаныңызға, алғыс білдіреміз сізге. Енді айтыңыздаршы, жалпы қазақта өзге де қонақ түрлері болған, иә, жаңа сіз өзіңіз айтып кеттіңіз ғой. Жалпы қыдырма қонақ, қылғыма қонақ, иә, арнайы қонақ, құдайы қонақ, иә, жалпы қонақ. Қазір осы жайында айтамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Хало, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен құдайы қонақ жайында айтайын дедім. Иә, айтыңыз, тыңдап отырмыз. Жаңа қонағымыз айтып отыр да, құдайы қонақ жайында мысалы
қазір дамыған заман, қонақ үйге баратын едім деген сияқты ойлар түседі. Мысалы, өз басында болғанда құдай қонақ болған бір жерде, сол себепті айтасың, жасым 35 жаста, деді бір шамамен бір 25 жасында Ақтау қаласына бардым жұмыста деген. Қалтамда ақшам да бәрі де бар, бірақ енді жас болғаннан кейін кішкене қорқақтай кетесің да, үлкен қала ғой енді. Ішінен үлкен қалада енді жас адамдар үшін. Жолда мысалы бір кісімен танысты, сол кісіне ол кісіден де жүріңіз бізге барып, жаңағы қонақ үй тапқанша ертеңге дейін болыңыз деп сөйтіп, қонақ құдайы қонақ болып қайтқан болатынмын. Қалтамда әйтпесе ақшам да бар, қонақ үйге де баратын едім, бірақ әлгіден ерте үлкен апай екен, сол кісі қатты ұнатып, мысалы жақсы сөйлесіп, содан әлгі үйде үш күн құдайы қонақ болып қайтқаным бар. Демек, сізді жақсы қарсы алды құдайы қонақ деп? Иә, өте жақсы қарсы алды. Жақсы қарсы алғанның есесіне менде енді ұят қой, енді біреудің барғанда мысалы құрығы бармайсың, жаңағы апамызға жаңағы жолда кездескен тәтемізге рахметімді айтып. Алысын жалдырып отыр ғой. Иә, енді көрермен, өзіңізге бір сауал қойсам, жалпы өзіңіз құдайы қонаққа қалай қарайсыз? Жалпы сіздің үйіңізге құдайы қонақ келіп қалса? Құдайы қонақ келіп қалса, қарсы аламын деп ойлаймын. Кейде қазір неше түрлі жағдайлар болады. Енді мысалы түн ортасында қалаға келдің, қазір сен мынандай жағдайда болып қалады. Мысалы сенде телефоныңда бәрі бар, бірақ бірлігің жоқ болып қалады. Кез келген бір үйге қазақпыз ғой, біз құдайы қонақ дегенге жақсы болмыз. Сіз қорықпайсыз ба? Сен енді кіресің, кіргізесің, шай тамағын бергеннен кейін әңгімелесіп отырып, арғы кезде уже әңгімелескеннен адамыз белгілі болады. Иә, көрермен, қорықпайсыз ба? Қазір неше түрлі алаяқтар бар дегендей, иә, алдап тұнап кетуі мүмкін. Ой, білмеймін мен, құдай сақтасын, ондай болады деп. Адам өзі неғұрлым арам ой ойласа, сол арам ой болады деп ойлаймын. Жақсылық ойлау керек. Жақсы ой ойласаң, білмеймін, жан-жағыңда өзіңде жақсы адам жақсы ойлады деп өзім солай ойлаймын. Осы құдайы қонақ деген дәстүрді қайта жаңағыдай жаңғыртсақ дейсіз ғой, иә? Жаңғыртқан дұрыс деп ойлаймын. Мен қазақтың ол бір несі ғой, ертеден келе жатқан салт дәстүрлер қатарына жатады деп ойлаймын. Сол құдайы қонақ деген. Өзіңізді таныстыра өтіңіз көрермен. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Рахмет сізге. Өзім Алматы облысы Қапшағай қаласынан. Атым Салтанат болады. Рахмет, Салтанат ханым, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін біз сұхбатымызды жалғайтын боламыз. Арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, сұралғының бүгінгі тақырыбы құдайы қонақ деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр.
мерверт, енді жаңа айтып кеттіңіз ғой, құдайы қонақ дегеннің өзін бір қалта қонақ деп ауыстырсақ деп жаңағы бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, иә? Сіз мысалы енді жалпы өз тәжірибеңізден айтып отырсыз ба, не болмаса өзіңізде сондай бір жағдай орын алды ма? Сол себепті сіз жаңағыдай шынымен де қалта қонақ деп? Жоқ, ол қонақжайлықты қалта қонақ деп ауыстырудың да қажеті жоқ. Тек екеуінде екі балама сөзді мен балама сөз ретінде алдым. Яғни бұл жерде қалта қонақ дегенім өзімнің тәжірибем деп те айта алмаймын. Оныңдай тәжірибе әлі өткен жоқпыз. Бірақ қазір қонаққа барсаң да, қонаққа шақырсаң да өзіңнің бір пайдаңды ойлап тұрсың. Яғни, мысал, бір жерге қонаққа барсаң, сен сол қонаққа лайықты сый-сияпат көрсетесің. Ол, мен ол қонақты қалай күтсем, ертесі ол мені солай күтеді деген қағида ғой. Қазір сондайға келіп тұр, ол таңғалудың түк қажеті жоқ. Жасырмай айтайық дейсіз ғой. Иә, жасырудың қажеті жоқ. Ол қазір, мысалы, мен өз туысқандарыма барсам да, артығымен беруге тұрсам. Ертесі күні мен ұялатындай дәрежеге жеткізбесе болды ғой өзімді. Яғни, тойға шақырса, қанша сума дейді, сонша суманы тапаруға тұрсам. Енді солай болып тұр, сондай нәрсе, сондай затқа, сондай бір қағидаға келіп, тіреліп тұр, аяғы келіп. Қызық екен расыменде, иә, Айша ханым, қазір осы сұрақты сізге қоярмын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба, өзіңізді таныстыра өтсеңіз. Есімім Айгерім болады, Талдықорған қаласынан. Хабарласып тұрмын, бүгін Құдай қонаққа қатысты эфир өткізіп жатыр екенсіздер. Негізі айтып жатыр ғой, жаңа Құдай қонақты қабылдаймыз деп, қазіргі уақытта енді шыны керек, Құдай қонақ деген ұғым көмескіленіп бара жатқан секілді. Бар да шығар, бірақ та мен ойлаймын, бұл Құдай қонақ деген ол көбінесе жаңағы оңтүстік аймақтардың ауылдық жерлерде мүмкін бар болуы мүмкін, енді ол да нақты емес. Бірақ қазіргі тіпті Меруерт ханым айтып жатыр ғой, мысалы арнайы шақыртып қонаққа барайық десек, міндетті түрде алдын ала хабарласып, ол кісі үйінде бола ма, немесе болмай ма, соны міндетті түрде біз білуіміз қажет деп ойлаймыз. Өйткені қазіргі уақытта әркімнің жаңағы әйелі де еркегі де қызмет істейді, жаңағы ешқайсысының мысалы былай айтқанда қонақ күтуге мүмкіндігі бола бермейді. Сондықтан алдын ала хабарласып, ыңғайына қарай барған жөн деп өз басым ойлаймын. Демек, Құдайы қонақ дегенді? Құдайы қонақ дегенді мен енді шыны керек өзім қолдамаймын да, құптамаймын. Себебі қазіргі уақытта енді мысалы әртүрлі жаңағы айтып жатырсыздар ғой сіздерде, мысалы сантехник болсын, басқа да мамандық иелері келіп, мысалы алдап кетіп, иә, үйге ұрлық жасап түсіп кетіп жататындар бар, әртүрлі жағдайлар болып жатады. Осындай жаңағы Құдай қонақ деп мысалы біреу келіп тұрса, сіз қалай кіргізесіз? Мысалы Жадыра ханым, сіз өзіңіз кіргізер ме едіңіз? Мен кіргізбес едім. Қазіргі заманда енді әрине қорқынышты ғой, өзіңнің отбасың, я бала шағаң жаңағы кесір тиіп кетсе, расымен де қорқынышты. Құдайы қонақ деп шақырып алып, мен ондайға жаңағыдай келіспейтін сияқтымын. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Енді Айша ханым, айтыңызшы, Меруерт ханым сөзімен келісесіз бе жалпы? Қазіргі кезде расымен де мысалы бір тойға баратын болсаңыз, немесе қонаққа баратын болсаңыз, сіз ол кісіге қандай жаңағы сыйлық апардыңыз, я тіпті жаңағы ақшаның көлемі болсын, я соммасы болсын, сіз жаңағы олар да сізге сондай сомада қайтаруға жаңағыдай ниеттенеді, я мысалы қайтара алмаса да соған жеткізіп дегендей, тырысады ғой, тырысады, я тырысады, ниеттенеді. Енді оның бәрі міндетті емес деп ойлаймын мен. Қалтаға қарап, немесе бір жерге барғанда, сіздер өздеріңіздің шақырғанда, мен мысалы оның пайдасы бар деп қонақты шақырмаймын. Мысалы ол бір қиыншылықта мүмкін достарымыз болған шығар, біздің араласқан, ол көмектескен шығар бізге.
енді сол қазір енді оның қалтасы жоқ екен деп мен оны үйге шақырмай қойдым. Бірақ сіздерде мынандай дүние бола ма, мысалы біздің тойға жаңағыдай достарымыз осынша сомада жаңағы сыйлық алып келіп еді, бізде одан кем қалмай жаңағыдай дәл сондай неде қайтаруымыз керек деген сияқты бір қазір бір арамызда бір қайтып айтсақ екен, бәсеке ма? Бәсеке. Иә, осындай дүние қалыптасып қалған сияқты қазіргі таңда. Қалыптасып жатыр, енді ол сөзіңіз шындық, рас. Ұялмауға тырысамыз, иә. Барынша шамамыз келгенше жетпей жатқан жағына туысқанымыз болып жатса, көмектескіміз келіп тұрады. Барынша енді бергім келіп тұрады, көмектескім деп. Қаншаға шамаң жетеді, соншаға. Енді тура дәл сол адам мүмкін ол көп алып келетін шығар. Мысалы. Сен ондай ондай дәрежеде мүлдем сен көмектесе алмайсың, ондай енді мүлдем бармай қалмайсың. Біз олай бөлуіміз дұрыс емес. Дұрыс емес деп ойлаймын. Рахмет Айша ханым. Дәл қазір кезекті сюжетке берейік. Экранға назар аударыңыздар. Қонаққа барудың өз әдебі мен мәдениеті бар. 21-ші ғасырда құдайы қонақ деген түсінік жоқ. Ерте замандағы секілді көшпелі қазақты қазір сирек көреміз. Салт жүрген адам да жоқ. Сондықтан қазақтың шақырылмаған қонақ сыпырылмаған жерге отырады дегенін еске алған жөн. Үй иесіне алдын ала ескертіп келу керек. Егер бір адамға баруды ниет қылсаңыз, келетініңізді алдын ала ескерткен дұрыс. Бұл әсіресе қонаққа барғанда өте қажет. Бүгінде тосын сый құдайы қонақ деген ұстаныммен қонақ болып жататын адамдарды байқаймыз. Қазіргі уақытта алдын ала айтуға ешқандай кедергі жоқ. Мұндай әрекетіміз арқылы үй иесін ыңғайсыз жағдайға қалдыруымыз мүмкін емес пе? Бұл қаншалықты дұрыс? Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз ба? Қай жақтан хабарласып отырсыз? Ауылдық округтен. Саламатсыз. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді. Ауылдық округтен, да, жақын маңайдан. Сыйлық қонақтар болмай ма сонда? Сыйлық қонақтар болмай ма сонда? Сыйлық қонақтар болмай ма дейсіз ба? Мына құдай қонақты мысалға кіргізбейміз дейді. Арнайы қонаққа жатады ғой енді ол. Жалпы құдайы қонақ дегеніміз қалай өзі айтыңызшы? Жалпы сіздің түсінігіңізде құдайы қонақ деген қалай? Ол кім? Тыңдап отырсыз ба бізді? Теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Жолға бір қаражат жетпей қалады, мысалы болады ғой, жолда қалып қалады. Барасын жер жоқ. Көрермен, бізге телефонмен тікелей байланысқа шықсаңыз деп сұраймыз сізден. Теледидардың даусын басып қойсаңыз. Басып қойдык. Рахмет хабарласқаныңызға. Көрермен, алғыс білдіреміз сізге. Енді жалпы сыйлы қонақ болмай ма деп жатыр, иә. Көшеде жаңағы қысылып қалған жағдайда, әртүрлі жағдайда біз қалай кіргізбейміз деп жатыр, иә. Расымен де бұндай жағдайлар көбінесе ауылдық жерлерде орын алатын болар, иә. Қалай ойлайсыздар? Yeah, өйткені қалалық жерде қазір жаңағыдай өзіңіз айтпақшы, қонақ үй деген бар, иә. Такси тоқтап қалуы мүмкін деген сияқты. Мысалы, бұл құдайы қонақ деген ауылда бар шығар. Себебі ол жерде түтін басы, мысалы 27 түтін үй бар, мысалы. Ол бір-бірлерін таниды. Қалаға келген қонақ, құдайы қонақ біз қайдан танимыз, қайдан білеміз? Қаз қала мен ауылдың арасы жер мен көктей. Ауылда танимыз бір-бірімізді. Оны ертесін көреміз. Қалалық жерде біз бір-бірімізді көп танымаймыз. Көп араласатын достарымыз, туыстарымыз бірең сараң болғандықтан келеді, қонағын қарсы аламыз. Аяқ астынан келген қонақ, танымайтын қонақты біз үйге қалай кіргіземіз? Иә. Түбі соған келіп тұр да. Бұл жерде ауыл мен қала екеуінің ара жігін ажыратып алу керек. Содан кейін барып ой түзеу керек шығар. Өйткені қонақжайлық ауылда бар, қалада қонақжайлық қиындау.
Мен солай ойлайм. Енді қазіргі кезде, мысалы, қонақ шақырғанның өзінде, мысалы, арнайы қонақ деген бар, иә, енді сыйлық қонақтар әрине болады. Жаңағы алыс жақтан құда-құдағи, иә, туыс жекжатымыз келе жатса, әрине оларды сыйлық қонақ деп дастарханымызды жайып, иә, етімізді асып дегендей, әрине ондай әрбір қазақтың үйінде болатын дүние, иә. Ал енді айтыңыздаршы, жалпы, мысалы, қонақ шақырғанның өзінде де, мысалы, 15 адам, 10 адам деп шақырып қоямыз, е? Бірақ шақырылмаған қонақ келіп қалса, міндетті түрде үйде бір жаңағыдай қабағымызды шытып, е? Көңіл күй бұзылады қазіргі кезде. Болып тұра ма? Болып тұра. Ондай болып тұрады. Бірақ мен мінезімді көрсетіп, ондай жасамаймын. Тек бір ішімде бір күйзеліс болады. Өз-өзімді сабалап аламын ондай кезде. Негізі дайын болу керек, қонақ күткеннен кейін артығымен де дайын болған дұрыс. Айша ханым, сіздерде ондай қатты күйзеліс ондай болмайды. Барынша керісінше қуанасыз. Енді қатты қуанбасам да, енді барынша келді. Иә, қатты. Мүмкін ол көргісі келген шығар, мүмкін сағынып сол үйге осы отбасын көп көрмеп едім, бала кезімізде көріп едік. Мен де барып қайтайын Айшаның үйіне десе. Ал енді мысалы күнделікті келе беретін қонақтарды қалай айтсақ болады? Қыдырма қонақ дейді. Қыдырма қонақтар. Яғни қыдырма қонақтар жайында ма? Үнемі жаңағыдай жаңағы, иә? Иә, қыдырма қонақ деген яғни көршінің үйіне келіп сүйкімсіз бір қонақ қой ол. Қыдырма қонақ деген. Қыдырма қонақты сонда сүйкімсіз қонақ деп айтамыз ба? Қазір енді қыдырма қонақтың орнын телефонмен басатын шығар. Қайта-қайта звондап. Жоқ, шынымен де қыдырма қонақ деген көбіне қазір келмейді ғой енді олай. Енді бір көршілері болмаса, бір не болып қалды, мыналардың үйіне бір жаңа бір машина кепті, біреу қонаққа кепті, кім келді екен деген бір. Негізінде бұрында солай болған ғой. Ауылда қыдырма қонақты сүйкімсіз қонақ дейтін. Ол дәстүрімізде бар. Ол ондай дәлелденген дүние ғой. Өйткені енді ондай қонақтар қабақ шытса қалай болар екен? Біз қабақ шыта алмаймыз. Біздің қазақтың қаны сол қонақжайлылығы ғой. Демек, күнде келсек, жаңағы күнде қарсы алуға дайын тұрамыз, иә. Енді мынандай дүние бар, иә. Келгенше қонақ ұялады, содан кейін қонақ қайтқанша жаңағыдай үйдің иесі ұялады деген, иә, дүние бар. Осы құдайы қонақ екеуінің жаңағы бір-біріне айырмашылығы или байланысы дегеніміз қалай болар екен? Қалай түсіндіресіздер бұны? Құдай қонақ келгенде иесі енді барын береді ғой. Барынша шамасы келгенше күтуге тырысады. Жаңағы дәм алып отырып, онымен пікір алысады, сөйлеседі деген секілді. Одан кейін енді ұнап бара жатса, жаңағы бір көмектесіп жіберейін, осыған ақша жоқ болса, ақшасы оның да жоқ болуы. Қысылу деген сондай нәрсе деп түсінемін өзім. Оның енді бір киімі бүтін емес болса, бір қандай да бір киім киіп жүрсем дұрыс болар еді осы кісіге. Иә, енді бізде қуыс үйден құр шықпа деген дүние бар, иә. Қонақ келсе, ол да бар, бір дүниемізді ұстатып жібереміз, иә. Енді Айша ханым, айтыңызшы, өзіңіз жаңағы ата-енеңізбен тұрасыз үлкен үйде, иә, жаңағыдай. Үнемі бір келе беретін қонақтарыңыз бар ма? Осы ішіңізден ойлайтын, үнемі келе береді осы қонақ, неге келе береді деген сияқты. Енді қазір ондай жоқ. Себебі қазір себептен себепсіз. Жоқ, енді ха, келе жатса да, немі келетін адамдар, мен осылай келе жатырмыз. Жұмыс бабымен хабарлап айтады. Осындай жұмыс бабымен келе жатырмыз, деп енді барынша түсінуге тырысамын ондай жағдайда. Бұл жерде хабарлап айтқанда, бұл арнайы қонақ қой. Қазір арнайы болғанда талабына сай. Анағыз қонақ жайлы ол. Жоқ, енді арнайы қонақ дегенде ол арнайы қонақты өзің шақырасың ғой. Бұл жерде мысалы келе жатырмын деп ескерте деп айтпаймыз ғой, иә. Келме деп айтпаймыз. Иә. Хабарымызды қорытындылайықшы бір-бір ауыз сөзбен. Бір-бір ауыз сөзбен, Айша, сіз бастан, мен аяқтай салайын. Қонақ келсе енді құт дейді. Барынша қазақ болғаннан кейін дәстүрімізді жаңғыртып, балаларымызға соны үйретіп, ұстануға тырысайық дегім келеді. Қонақ келсе құт, береке келеді дейді. Сол құтымыздан айырылмайық. Үнемі жаңағы қонақ күтуге дайын болайық дейсіз ғой. Дайын болайық дегім келеді. Енді біз қонақжайлықты артқа ысырмай, яғни жаңағы Айша ханым айтып кеткендей, ұлттық құндылығымызды жоғалтпайық. Әрдайым қонақжайлығымызды көрсетіп, бұл біздің бірінші қазақ халқының бірінші принципі дейді ғой. Бірінші бағыты бойынша, яғни қонақжайлығымызды көрсетіп, әрдайым езуімізбен, күлкімізбен қонағымызды қарсы алайық. Құдайы қонақты не істейтін болдық сонымен?
Кудай қонақты, мен дайынмын қарсы алуға, бірақ талапқа байланысты. Барлығын тексеріп, көріп дейсіз ғой. Рахмет сіздерге, алғыс білдіреміз, уақыт бөліп келіп, осындай қызықты, әрі әдемі әңгіме айтқандарыңызға. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, аман сау болыңыздар.